Қазақстан әскери техника экспортын ұлғайтады. Астанада құрастырылған Барыс және Арлан атты техника түрлеріне Таяу Шығыс және Африка құрлығы елдерінің әскери сала мамандары қызығушылық танытуда. Бұған дейін Иорданияға 50 Арлан көлігін жеткізу туралы келісімшартқа қол қойылса, бүгінде Кувейт, Сауд Арабиясы және тағы да бірнеше елмен келіссөздер жүргізілуде. Арлан көп мақсатты броньды машинасы оңтүстік африкалық техниканың негізінде құрастырылады. Бірақ қазақстандық нұсқасы өз әскеріміздің қажеттіліктері үшін қайта өңделіп, жетілдірілген. Ал 8 дөңгелекті Барс көлігі Кадекс 2016 және Әскер 2016 көрмелерінің нағыз жаңалығына айналды. Заманға сай броньдалған мұндай санаттағы техниканы әлем бойынша 5-6 мемлекет қана шығара алады. Машины наши отвечают всем тем требованиям, которые... Біздің машиналар НАТО талаптарына сәйкес келеді, яғни қазақстандық әскери техника үлгілері бүгінгі заманның ең соңғы талаптарына сай құрастырылады деген сөз.